Саңызға сәлем, достар. Бүгін сіздерге бауырсақтардың өте керемет және ең оңай рецептісін ұсынғым келеді. Осы рецептпен дайындасаңыздар, сіздердің бауырсақтарыңыз жұп-жұмсақ әрі үлпілдек болып шығады. Менімен бірге болыңыздар және видеоның соңына дейін қараңыздар. Енді ыдысымызды алып, осыған сүт құямыз. Және де үстіне су қосамыз. Сіздердің сүттеріңіз бен суларыңыз жылы болу керек, міндетті түрде. Үстіне дрожь қосамыз. Мөлшерлерін бәрін осы видеоның астына жазып кететін боламын. Араластырып жібереміздер. Үстіне тұз қосып, қантымызды қосамыз. Және де сұйық май қосамыз. Сұйық майын орнына сары май қоссаңыздар да болады. Және де жақсылап тұрып араластырамыз. Енді осыған біртіндеп ұнын қосып, жұмсақ қамыр илейтін боламыз. Сіздердің ондағыңыз міндетті түрде осылай електен өткізілген болуы қажет. Сонда сіздердің бауырсақтарыңыз жақсы көтерілетін болады. Осылай біртіндеп қосып отырып, араластырып жіберіңіздер. Міне достар, мен қамырымды илеп алдым. Міне сіздерде осындай қамыр шығу керек. Өте жұмсақ, әрі қолға жабыспайтын. Енді ыдысымызды алып, ішіне кішкене сұйық май қосамын. Бұлай жағып шығыңыздар, ішіне сұйық майды. Енді жаңа қамырымызды осыған саламыз. Бетін пищевой пленкамен жауып, жыл жерге 20-30 минутқа қойып қойыңызды көтерілгенше. Міне достар, мен қамырым көтерілді. Шамамен бір 20 минуттай ғана тұрды. Енді осыны қазір жаятын боламыз. Қолыма кішкене сұйық май жағып аламын да. Осы да сырқаның үстіне жая беремін. Оқтауды алып, бұлай жаясыздар. Жапысып жатса, қолыма кішкене сұйық май жағып жіберіңіздер. Міне осылай жайып алдым, достар. Тым қатты жұқа қылып жібермеңіздер. Және де мынандай формочканы алып, маған дөңгелек болған ұнайды. Осылай дөңгелек формасын келтіреміз. Қалындығы міне осылай болып шығады. Міне достарым, мен жаңа бауырсақтардың формасын бәрін істеп алдым. Енді үстінен кәдімгі целлофан пакетті былай жауып қойыңыздар. Тағы кішкене ол көтерілу керек. Бір 5 минутқа ғана осылай қойып қоясыздар. Және де майларыңызды астын қоса берсеңіздер болады.
Енді біз достар қатты қызып тұрған майға осылай бауырсақтарымызды пісіріп алатын боламыз. Міне біздің бауырсақтарымыз дайын болды, өте күшті болып шықты. Достар, осы рецептпен дайындаңыздар міндетті түрде. Міне сіздердің бауырсақтарыңыз осылай болып шығады. Көрдіңіздер ме? Қандай керемет болып шықты. Достар, мен каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдырып кеттіңіздер. Ол мен үшін өте маңызды. Сіздермен болған Айгерім, назарларыңызға көп-көп рахмет.